Assalamu alaikum. Efirde Xabar 24 arnasının jañalıqtarı studiyada jumıs isteytin Azamat Qanatlı. Өткен тәулікте жолда қалған 814 адам қауіпсіз аумаққа жеткізілді. Арасында 101 бала және 3 жүкті әйел бар. Күннің қолайсыздығына байланысты Төтенше жағдай министрлігінде республикалық жедел штаб құрылды. Автожолдардың жабық учаскелерінде уақытша 40 жылыту бекеті дайындалды. Мамандар жолдарда қардан аршып жатыр. Нұр-Сұлтан, Алматы қаласы мен Алматы облысында қатты жел салдарынан 6 адам зардап шекті. Оның 3-і бала. Ауа райын болжау қызметі бүгінде елдің бірқатар өңірінде дауылды ескерді. Жарияда жолда қалған азаматтар болса жедел желіге хабарласалады. Елордада кеше 4 балықшының жоғалып кеткені айтылып еді. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті әлгі адамдардың табылғанын айтып отыр. 4-ті өте дін аман. Одан бөлек дауыл кесірінен ел астанасында 3 адамның жарақат алғаны мәлім болды. Оның бірі бала. Дәрігерлер оларға алғашқы көмек көрсеткен, өміріне еш қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Кеше қалада желдің екпіні секундына 28 метрге дейін жеткені айтылды. Осының кесірінен шатыры жұлынған үйлер, қирап қалған көліктерді де көрдік. Мамандар шығынды есептеу үшін арнайы комиссия құрылғанын айтты. Бүгін арнайы комиссия құрылады. Сол осы ғимараттарын бүлінген және де басқа бір зардап шеккендердің табиғаттық салдардан сомен сол комиссия барын мүшелеп қарастырады. Біраз өңірде ұйтқи соққан қарлы боран жұртты әбігерге салды. Әлеуметтік нысан мен тұрғын үйлердің шатыры ұшты, жарақсыз қалған ауыл көп. Мәселен, Павлодар облысында 70-ден астам елді мекенде электр желісі істен шықты. Қазір дауыл салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Таразда қатты жел тұрып, 2000-нан астам абонент жарықсыз қалды. Желдің екпіні секундына 28 метрге дейін жетіп, салдардан 10-даған ағаш құлаған. Бір көлік ағаштың астында қалған. Абырой болғанда адамдар аман. Сонымен қатар электр бағандары мен желі зақымдар бірнеше көшенің қиылысында бағдаршам өшіп қалды. Жолдарда ағаштардан тазарту жұмыстары жүргізіліп, желілер қалыпқа келтіріліп, қазір жарық берілген. Талдықорғандағы дауылдан зақым келген нысандар бір аптаның ішінде қалпына келтіріледі. Табиғаттың тосын мінезіне келген шығынды анықтау үшін құрылған жедел штаб өкілдері мен ведомствоаралық комиссия мүшелері осылай мәлімдеді. Олар облыс орталығында 22 нысанның бөлінгенін анықтады. 6 көп қабатты, 4 жеке тұрғын үй, 3 білім ошағы мен 2 сауда нысанына нұқсан келіп, қалада 30 шақты ағаш құлаған. Құрылыс бригадалары дауылдан бөлінген ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстарын бастап кетті. Комиссия мүшелері тексеру жүргізіп, келтірілген шығын көлемін анықтап жатыр. Ол бірер күнде белгілі болады. Балалар ойнайтын алаңда түгел деймін, мына жерде шыққан шатыр болатын, осы жерде оның бәрін кеше түнде алып тастады. Қазіргі таңда қауіп төніп тұрған аймақтың бәрін төтенше жағдай басқармасы мен қалалық әкімдігі қазір орнына келтіріп жатыр. Қауіп төндіріп тұрған қазір ештеңке жоқ. Зардап шеккен қазір пәтерлер, осы үй жалпы әкімдік тарапынан түгелдей тегін жасалатын болады. Қазіргі күнде сметалық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Атырауда қатты желдің кесірінен балабақшалар мен тұрғын үйлердің шатыры ұшып, қасбеттері опырылып құлады. Жылдамдығы секундына 28 метрге дейін жеткен дауыл қаланың орталық көшелерінде орналасқан 15 тұрғын үйдің шатырын ұшырып әкеткен. Сонымен қатар 2 балабақша мен медициналық мекемелердің ғимаратына зақым келген. Ауа райының қолайсыздығы салдарынан аудандардағы әлеуметтік нысандар да бүлініпті. Жалпы төтенше жағдайлар департаментіне 34 шақыру түскен. Қазір келтірілген шығын көлемі есептеліп, қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қатты желдің салдарынан Ақжар поселкесіндегі Ақбөбек және Нұрсая 29 мекенжайында орналасқан 2 балабақшаның шатыры, бөліктердің шуы және 3 қабатты Атырау облыстық кардиолог орталықтың шатырының шуы және тұрғын үйлердегі шатыр бөліктердің шуы тіркеліп отыр. Құтқарушылар альпинистік құрал жабдықтарды пайдалана отырып, бүлінген шатырлардың конструкцияларын нығайтып, көлік жолына түскен шатырларды жинақтауда. Ауа райының тосын мінез танытуы ақтөбелік құтқарушыларды да әбігерге салды. Мамандардың бір тобы өңір орталығында 4 нысаннан ұшқан шатырды қалпына келтіруге жұмылдырылса, тағы бір топ 3 бірдей аудандағы автожолдарда қалған көліктерді шығарып, жүргізушілер мен жолаушыларды елді мекендерге жеткізді. Кешеден бері 82 адам құтқарылды. Оның 12-сі бала. Төтенше жағдай қызметі мамандарының айтуынша, олар ескертуге құлақ аспай сапарға шыққан. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеді. Дегенмен қазір хабар ошарсыз кеткен 2 адамды іздестіру жалғасып жатыр. Құрымтау ауданында бір қожалықтың 2 малысы мал іздеп шығып, боранда адасып кеткен. Соған байланысты Құрымтау ауданының төтенше жағдайлар бөлімімен және полицияның құрамымен бірге жаңа іздестіру жұмыстары жалғасуда.
Қарағанды облысында ауырайы қолайсыздығы салдарынан жолда қалып қойған 500-ге жуық адам құтқарылды. Қазір төтенше жағдай салдарымен күресу үшін арнайы штаб құрылды. Жол бойында 14 бекет қойылған, онда төтенше жағдай қызметкерлері мен полиция жұмыс істеп жатыр. Барлық бағыт бойынша арнайы техникалар тартылған. Аталған жұмыстарға 130 адам және 70 техника жұмылдырылды. Қарағанды облысының бекеттеріне 504 автокөлік жиналды. Оның ішінде 198 бірлік жүк көлігі, 300 бірлік жеңіл және 6 қоғамдық көлік. 29 наурыз күні 19:00-ден бастап қазіргі уақытқа дейін облыс бойынша барлығы 17 авариялық құтқару және 2 іздестіру жұмыстары жүргізілді. Оның барысында 252 адам құтқарылды. Оның ішінде 28 бала. Ақмола облысында өткен түнде жолда қалған 80 адам құтқарылды. Олардың арасында 6 бала болған. Жолаушылардың көбі дабылды ескертуді елемей сапарға шыққан. Сөйтіп жол ортада қалып қойған. Оларды құтқару жұмыстары Ашала, Астрахань, Атбасар, Бұланды, Жақсы, Шортанды және Есіл аудандарында жүргізілген. Айта кетейік, аймақта кешелі бері республикалық маңыздағы 20 шақты ал облыстық маңыздағы 35 жол жабылды. Ал синоптиктер мұнда қолайсыз күн райы аптаның соңына дейін жалғасады деп болжап отыр. Павлодар облысында қатты жел салдарынан 24 ғимараттың шатыры ұшып кетті. Мәселен, Ақтоғай ауданындағы жаңа хоккей кортының шатырына зақым келді. 1600 шаршы метрлік аумақ қирады. Ал Екібастұз қаласында бірнеше мектеп шатырсыз қалды. Облыс бойынша 7 ауыл жарықсыз қалған. Осыған орай облыста жедел штаб құрылып, келтірілген шығын көлемі есептеліп жатыр. Дәуренбек Бағдәулетұлы аймақтағы әріптестерді көмегімен хабар 24. Алдағы күндері еліміздің барлық аумағында ауа температурасы көтеріліп, көктемнің нышаны сезіле бастайды. Ауа райын болжау қызметі осылай деп хабарлады. Республиканың басым бөлігінде жауын-шашын тоқтайды. Еліміздің батысында термометр бағаны +10-20, солтүстік шығыс өңірлерде +5-13 градусқа, ал оңтүстікте +15 және 23 градусқа дейін көтеріледі. Еліміздің солтүстік аумақтарында нағыз қысқы ауа райын алып келген циклонның артынан батыс антициклоны жылжи бастайды. Онымен республиканың шекті батыс және солтүстік өңірлерін қоспағанда жауын-шашын тоқтайтын болады. Сондай-ақ, келетін антициклон еліміздің барлық аумағында ауа райы температурасын көтереді. Оралда қар ерген соң жолдың ой шұңғыры көбейіп, көлік қозғалысы қиындап кетті. Әсіресе Әбілқайыр хан даңғылы мен Шолохов көшесіндегі ойдым-ойдым жер көп. Бір көшені толық жөндеуге 4 миллиард теңге көлемінде қаржы қажет. Әзірге қаржы табылмаған соң сала мамандары жолдағы шұңқырларды таспен бітеп әлек. Қала билігі жыл соңына дейін 18 көшені жөндеуге 9,5 миллиард теңге жұмсалады дейді. Әбілқайыр хан даңғылы орташа жөндеуден өтеді. Бір күн бұрын бұл көшеде ойын шұңқырларды таспен бітеу жұмыстары жұрт тарапынан қатаң сынға ұшыраған еді. Основное впечатление о том, что дороги наши ужасные. Көпшіліктің сынына әсіресе осы магистралды көшелер көбірек ілініп отыр. Бірақ әзірге осылай амалдаймыз. Қаладағы басқа да көшелерді шамамен мамыр айының соңына дейін қалпына келтіреміз. Бізге аса қолайсыздық туғызып отырған осы екі көше. Сондықтан қала тұрғындарын сабырға шақырамын. Хабарым жалғастырамыз. Таразда бүтін бір шағын ауданда тұрмыстық техникалар күйіп кетті. Шөлдалы елді мекеннің тұрғындары электр қуаты шамадан тыс беріліп, соның кесірінен миллиондап шығынға баттық дейді. Өйткені 220 вольттың орнына кернеу 300-ге дейін бірақ көтеріліп кеткен. Тұрғындардың айтуынша, бұл бірінші рет болып тұрған жағдай емес. Қала дейді. Қала құрамына 10 жыл бұрын қабылданса да шөлдалалықтардың проблемасы шашетектен. Жаңбыр жауып, жел тұрса жұрттың берекесі қашады. Тұрақсыз тоқ қуаты тұрмыстық техника біткенді күйдіріп, істен шығарады. Жұрт бұдан мезі болған. Автомат стиральный кетті, лампочкалар тегі кетті. Шөлшік күйіп кетті, шөлшік кеше ғана ауыстырдым. Екі күн болды шөлшікті ауыстырғанда қайта күйіп кетті. Мен не істей береміз? Ол қаяқтан шығады? Кім оған жауап береді? Адам бар ма, жоқ па? Ол маған телевизорым төлеп берсін. Екі мәрте жөндетем ба, қайта-қайта жөндете беремін ба бұны? Қайта-қайта күйіп жатыр. 200 мың алғам, қайта-қайта 200 мың алғам, телевизорға шамам келмейді менің. Күйген техникалар үшін күйінген ел Шөлдала ауылын шағын аудан ретінде қала құрамына қосса да шарапатын сезінбедік дейді. Жарық жүйесі Тараздан тікелей тартылмағандықтан 180-ге жуық түтін тоқты теміржол желісінен алып отыр. Ал шенеуніктерді шақыртып келтіре алмаймыз деген бұқараға бұл жолы әкім қаралардан бастап прокурорларға дейін келіп кетті. Олар бірден жаңа жарық желісі арқылы тоқ береміз, кернеудің көбеюі себебін анықтаймыз деп сендірді. Анықтаймыз. Бұған
Әлі мамандар қазір бізге анық анығын жеткізіп береді. Осы аптан соңына дейін біз осы ауылда жүргізіліп қойған электр энергия бойынша абонирование жасайын деп отырмыз. Жаңа счетчик, жаңа линияға қосылады. Құдай қаласа бұл мәселе шешіліп. Енді жергілікті билік өкілдері жарамсыз болып қалған тұрмыстық техникалардың өтемақысын төлеу үшін үй-үйді араламақ, шыққан шығынды тоқтартушы мекеме төлеуге міндеттелуі мүмкін. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатіллә, Тараз, Хабар 24. Петропавлдың жылу электр орталығына күрделі жөндеу жүргізу үшін шамамен 18 миллиард теңгеге жуық қаржы керек. 60 жыл бұрын салынған стратегиялық нысанның техникалық жағдайы жыл өткен сайын сыр беріп жатыр. Орталықтың 60% әбден тозған, кейбір қазандықтың 70 турбоагрегаттарының 80% ескірді. Қайта қалпына келтіру жұмыстарын қазірден бастамаса 2025 жылы облыс орталығында жылу тапшылығы болуы мүмкін. Бұл туралы облыстық қоғамдық кеңесте айтылды. Тіпті жаңадан салынған үйлерді орталық жылуға қосу үшін рұқсат берілмеуі мүмкін, өйткені стратегиялық нысанның қуаты жетпей қалады. Жақында мұржаның бірі құлап, бір адам мерт болған еді. Қазір кәсіпорын директоры мен бас инженері қамауда отыр. Планируется 15 апреля 15 сәуірден кейін қираған мұржаны бұзу жұмыстары басталады. Артынша жаңасын тұрғызу үшін арнайы жоба әзірленбекші. Сәтін салса, ол 2023 жылдың соңына дейін салынып бітуі тиіс. Жалпы кәсіпорында кезең-кезеңмен жаңғырту жұмыстарын жүргізу қажет. Ол үшін 17,9 миллиард теңге қажет. Қазір орталықтың жұмысын қалпына келтіру үшін монополист компания жол картасын әзірледі. Бүгін мәжіліс депутаттары биологиялық қауіпсіздік туралы заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Құжатта дезинфекция, дезинсекциясында қызмет түрін лицензиялау, биологиялық агенттермен жұмыс жүргізу кезінде қойылатын талаптар бекітілген. Сондай-ақ енді патогенді биоагенттер сақталатын ғимараттар стратегиялық маңызы бар нысандар қатарына жатқызылады. Жаңа заң биологиялық қауіп-қатер туындағанда дәрі-дәрмектерді мемлекеттік тіркеуден өткізу мерзімін қысқартуға мүмкіндік береді. Бұрыннан осы Қазақстанның аумағында болып жатқан түрлі мынау табиғи ошақтар бар. Оба ауруының басқа да көптеген жаңағы чума дейді, анау безгек, қырым геморрой, сосын барып Сібір барлығы аурулары көп қой. Солардың барлығының солардан, одан кейін отпен, сумен келетін, анау ауамен келетін және адамдармен мынау жануарлардың қозғалысынан жетуі мүмкін, тіпті мынау тіпті тауарлар алып келеді ғой, сонымен де келуі мүмкін ондай қауіп-қатерлер. Соның барлығынан жұқтырмас үшін, соның алдын алу үшін, жалпы болдырмау үшін осы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін осындай заң жобасы қаралып отыр. Мұғалім тапшылығы бар өңірлерге баратын ұстаздардың жалақысы екі есе өседі. Бұл туралы бүгін білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Оның айтуынша, республикалық бюджеттен қомақты қаражат бөлінеді, сонымен қатар мұғалімдер барған жерінде баспанамен қамтамасыз етіледі, коммуналдық шығындар да өтеледі. Қазір Атырау, Маңғыстау, Түркістан мен Алматы облыстарында мұғалім жетпейді. Аймағамбетов қазір сабақ беретін білікті маман даярлауға басымдық берілгенін ерекше атап өтті. Президент 2025 жылға дейін елде 1000 мектеп ашуды тапсырған болатын. Көбісі бізде осы 1000 мектепті қалай саламыз деп ойымдайды. Мен ол мәселеге де ойымдаймын әрине де, бірақ көбінесе осы мектептерде істейтін білікті, білімді мамандарды дайындауымыз керек деп осы мәселеге ойымдаймын. Өйткені 100 мыңнан астам мамандар осы мектептерде жұмыс істеу үшін қажет болады. Ал қаңтардағы оқиғаға байланысты 3-90-да сабақ толық қанды өтпеді, сондықтан маусым айында жазғы мектептер ашылады. Асхат Аймағамбетов министрлік оқу жылын ұзарту мәселесінде терең зерттеп жатқанын хабарлады. Негізінен біз балаларды сұраймыз, мұғалімдерді де сұраймыз. Балалардың және біздің оқушылардың осы жазғы мектепке қалағаны қажет. Енді дәлелді себептер болатын болса, әрине де оны біз түсініспеушілікпен қараймыз. Бірақ негізінен көбінесе біз балаларға бұл жазғы мектепке қатысу керек деп санаймыз. Өйткені шын мәнінде енді қашықтан оқытуға байланысты оны дәстүрлі оқытумен салыстыруға болмайды. Ол тең емес. Сондықтан осындай мәселелерді жою үшін ертен балалардың арасында осындай әртүрлі алшақтық болмас үшін осы жұмысты біз міндетті түрде жүргіземіз. Ресейден елімізге ағылуы мүмкін еңбек мигранттары министрліктің бақылауында. Жыл басынан бері 6000-нан астам көрші ел азаматы
жұмысқа тұру үшін елімізге келген. Бірақ былтыр бір жыл ішінде тиісті мақсатты көздеп, шегара асқандардың саны 18 мыңнан асты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ресейлік жұмыс күшінің елімізде қаптап келуі қауіп жоқ деп сендірді. Әрі биылдан бастап шетелден тартылатын мамандарға бөлінетін квота саны 4700-ге дейін қысқарды. Соның өзінде 20 мыңнан астам шетелдіктің Қазақстанда еңбек етуіне рұқсат етілген. Алайда Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасында ешқандай шектеу жоқ. Мамандар бір елден екіншісіне емін-еркін қатынап жұмыс істей береді. Хабарым жалғастырамыз. Ресей әскері Киев пен оның айналасын әлі атқылап жатыр. Сондықтан олардың Стамбулдағы келіссөзде атқылауды тоқтатамыз деп берген уәдесіне сенуге болмайды. Украина президенті Владимир Зеленский дәстүрлі түнгі жолдауында осылай деп мәлімдеді. Позитивными те сигналы, которые мы чуем. Келіссөздерге қатысты жағымды әңгіме естіліп жатыр. Бірақ Ресей снаряд атқылауын қояр емес. Украиналықтар аңқау халық емес. Басқыншылықтың 34-ші күнінде және Донбастағы соңғы 8 жылдағы соғыста нақты нәтижеге ғана сенуге болатына көзіміз әбден жеткен. Сондықтан біз қорғанысымызды әлсіретпейміз. Әрине Украина келіссөздерді жалғастыруға дайын. Ресей әскері басып алған аймақтардан кетуге тиіс. Зеленский елдің оңтүстігіндегі Николаев қаласын Ресей зымыранмен атқылап, 8 адам ажал құшқанын жеткізді. Тағы 30 тұрғын жарақат алған. Қаладағы аймақтың әкімшілік ғимараты қираған, қазір іздеу құтқару, тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Ал осы уақытта шетелге қашқан украиналық босқындар саны 4 миллионға жуықтады. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы мәлімдеді. Босқындардың 2 миллионнан астамы Польшаға өткен, бүгінде Краков және Варшава қалаларында украиналықтарға көмек беру орталығы жұмыс істеп тұр. Польшадан әріптесім Айда Қадырбай сөз алсын. Украинаға тегін звондауға болатын телефон сим-картасынан бастап, дәл вокзалда жатын орын, жылы киім, әрі қарай Европаның басқа қаласына жеткізетін автобус, теміржол және әуе қатынастар да босқындарға тегін ұсынылады. Украиналықтарға жұмыс деген ақпаратты да қаладан көптеп кездестіре аласыз. Босқындардың көбі кішкентай балаларын жетектеген әйел адамдар мен жасөспірімдер. 21 жастағы Юлия да 5 жасар баласымен талай түнді ұйқысыз өткізген Галина да Житомир қаласынан Польшаға аман-есен жеткендер. Бірақ туғандары әлі Украинада, сондықтан әр сағатты алаңдаумен өткіземіз дейді олар. Әрі қарай Прагаға бағыт аламыз. Чех жерінде алыс туысымыз бар. Сол жақта паналай тұрамыз. Жұмыс іздеймін қосымша. Тынышты қорнағаннан кейін міндетті түрде еліме ораламын. Моя семья осталась. Өте қорқынышты күндерді бастан кештім. Осы жаққа қарай қашудан басқа амал қалмады. Житомирдегі жарылыстан кейін үй терезесіндегі әйнектер шағылды. Ата-анам Украинада қалды. Олардың жағдайын қатты уайымдаймын. Украиналықтардың Польша жерінде 18 айдан 3 жылға дейін тұрақтап, жұмыс істеуіне заң бойынша мүмкіндік жасалмақ, сондай-ақ өз үйлеріне. Украиналықтарды қабылдаған Польша тұрғындары биліктен күніне 9, ал айына $263 көмек ақшалуға құжат рәсімдей алады. Дәл қазір украиналықтарға билік қана емес, қарапайым польшалықтар да көмектесіп жатыр. Коммерциялық ұйымдарда мүмкіндігінше телефон байланысын, азық түлік, көлік жағын қамтамасыз етуде. Поляк тілін үйренуге тегін сабақтар тағы бар. Гуманитарлық көмектер өз алдына. Қала тұрғындары украин-поляк шекарасына өз көліктерімен барып, дайын ыстық тамақ жеткізіп беріп жатыр. Польша халқы да билігі де дәл қазір украиналықтарға көмегін ұсынып жатыр. Тегін транспорттан бастап, украин балаларын мектепке орналастыру бойынша еріктілер ақпараттық және материалдық көмек беруде. Далада келе жатсаң да қала тұрғындары тоқтап тұрып, қалыңды сұрап, дәр-дәрмек алып берейік деп жанашырлық танытады. Польшаның Краков және Варшава қалаларында әлеуметтік және мәдени нысандар, аялдама, көшелер Украинаның туымен көмкеріліп, плакаттарда «Біз украиналықтармен біргеміз» деп жазылған. Айда Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24 арнасы үшін Польшадан. Нигерияда жолаушылар пойызы жарылып, 7 адам мерт болды. Жергілікті биліктің хабарлауынша белгісіз біреулер вагондардың біріне қолдан жасалған жарылғыш зат орнатқан. Мыңға жуық жолаушы отырған теміржол көлігі ел астанасынан Кадуна қаласына бет алған. Жойғын жарылыстан
пойыз шойын жолдар шығып кетті. Кейін қаскөйлер оқ жаудырып, бірнеше адамды кепілге алды. Қылмыстық әрекеттің себебі анықталған жоқ. Елдің құқық қорғаушылары оқиғаны теракт деді. Мамандар мерт болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін дейді. Тергеу іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. АҚШ президенті айрықша заңға қол қойды. Жаңа құжат бойынша қоғамдық тәртіп бұзды деген күдікпен жек көру сезімінің жетегіне ілесіп, ешқандай сот тергеусіз адам өлтіру қылмыс деп танылды. Джо Байден жазалаудың бұл түрін террорлық әрекет деп бағалады. Жаңа заң Эммет Тилдің есімімен аталады. Афроамерикалық баланы 14 жасында ақ нәсілді келіншекке қырындады деген желеумен еш дәлелсіз көзін ойып азаптап өлтірген. Бүкіл Америка қоғамын дүрліктірген бұл оқиға 1955 жыл болған еді. Several federal hate crime laws were enacted. Сот тергеусіз өз бетімен жазалау нағыз террорлық әрекетке жатады. Бұл өтірік жалаға негізделген зұлымдық, азаматтық құқықтарды қорғауға қайшы іс-әрекет. Қытайда алғашқы гибридті зымыран сәтті ұшырылды. Ғарыш кемесі қатты сұйық отынмен қозғалады. Ол аспанды және жер байлығын зерттеуге арналған екі жер серігін орбитаға алып шықты. Бұл туралы аэроғарыш ғылымы мен техникасы корпорацияның өкілдері хабарлады. Қытайдың солтүстігіндегі Шаньси провинциясында орналасқан Тайюан космодромынан көтерілген зымыранның ұзындығы 50 метрге жетеді және 4 үдеткішпен жасақталған. Ал Шанхайдағы локдаун қатаңдатылды. Бұған дейін қалада ішінара шектеу енгізілген еді. Алайда шаһардағы эпидахуал күрт нашарлап, карантин бүгіннен бастап күшіне енді. Шектеу жарияланған өңірлерде қоғамдық көлік жүрмейді, өндіріс тоқтап тұр. Тұрғындарға тысқа шығуға рұқсат жоқ. Жұртқа азық-түлік онлайн тапсырыспен үйлеріне жеткізіледі. Шанхайдан бөлек Сингапур 1 сәуірден бастап коронавирусқа қарсы екпе салдырған туристер үшін шекарасын ашады. Саяхатшылар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдаған препараттың бірін қабылдаған болуы тиіс. Енді жұрт тек ПТР тест нәтижесін көрсетсе жеткілікті. Бірер күн бұрын Сингапурде коронавирусқа қатысса басқа да шектеу шаралар жеңілдетілген еді. Мәселен, тұрғындарға далада маскасыз жүріп, көп адам болып жиналуға рұқсат етіледі. Оңтүстік Шығыс Азиядағы тағы бір мемлекет Малайзия 1 сәуірден бастап екпенің екі дозасын салдырған туристер үшін шекарасын ашты. Австралияның шығыс жағалауы су тасқынынан зардап шекті. Аймақта бөгет шарылып, өзендер арнасынан тасып кеткен. Салдарынан жолдар мен көпірлер топан су астында қалды. Ондаған мың тұрғын баспаналарын тастап кетуге мәжбүр болды. Ақпарат көздері әсіресе Лизмор мен Байрон Бей қалаларындағы жағдай қиын екенін хабарлайды. Су жолдағы көліктерді шайып әкеткен. Қазір қауіпті өңірлерден халық эвакуацияланып жатыр. Табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер адам шығыны жайлы ақпарат жоқ екенін айтады. Жыл құстары азайып барады. Ауып кетті ме, әлде басқа себебі бар ма? Әйтеуір азайғаны анық. Орнитологтар тіпті қанаттылардың кей түрі мүлдем жойылып бара жатқанын айтады. Әсіресе қарға, құзғын емес, мосорғай мен сұңқар тектес текті құстардың популяциясы едәуір қысқарды дейді. Өскемендегі эко-биоорталық белсенділері қанаттыларда қорғау жұмыстарын қолға алған екен. Көрейік. Еліміздің шығысында қыс ұзаққа созылып кетті. Жылы жақтан ұшып келген жыл құстары күрделі климаттық жағдайға тап болады. Сондықтан оларға паналайтын жылы орын керек. Оның үстіне орман қоры да сиреп кеткен. Орманға жүргізілген санитарлық тазалықтан кейін көптеген құс ұялары бұзылды. Өңірдегі қайың мен көктеректердің жасы 40 жылдан асады. Орнитологтар құстардың жаңа тұрағын мұқият таңдайды. Қолдан жасалған ұялар жердің өтінде тұрмауы керек. В окрестности города Усть-Каменогорска северо-западные ветра самые холодные, поэтому нужно литок разворачивать в противоположную сторону при развеске. И когда развешиваем... Табиғатты қорғаушылар кең ауқымды жұмыс жоспарын құрған. Өскемендегі эко-биоорталықтың белсенділері жүздеген қараторғай ұясын жасады. Мен марқа көлде, құлынжонда, қатон қарағайда болдым. Құстарды суретке түсіріп, олардың саны мен популяциясын тіркеуге алдық. Мы фиксируем вот место развески, то есть ландшафт сам, биотоп, в котором живут птицы преимущественно синицы.
Шымшық, Бозторғай, Бөдене, Шәукілдіктердің ұя салатын жерлері бақыланады. Орнитолог Сергей Стариковтың айтуынша, аласа тоғайларды мекендейтін шәукілдіктердің саны айтарлықтай қысқарған. Олардың өсімі 2000-ші жылдармен салыстырғанда 5%-тен аспайды. Бұл жаһандық мәселе. Сондықтан жабайы табиғатты қорғау дүниежүзілік қоры арнайы зерттеу жүргізіп, кейбір құс түрлерінің саны 60%-ке қысқарғанын анықтаған. Менің ойымша, біздің аймақта ол 80-90%-ті құрайды. Соңғы жылдары құстардың көптеген түрлері жойылып барады. Бұл әлемдік тенденция. Ғалымдардың пайымдауынша, климаттың өзгеруі әсер етіп жатыр. Жел энергетикасының да ықпалы бар. Мәселен, Испанияда жел электр станциялары жыл сайын ондаған миллион жыл құстарының қырылуына себеп болады. Жасыл желек қорын сақтау мен құстардың санын арттырудың қарапайым жолы бар екен. Ол үшін кәдімгі қараторғай ұяларын жасап орнату жеткілікті. Қараторғай ұяларына қоныстанған құстар 500 метр радиустағы барлық жәндіктермен орман зиянкестерін жояды. Басты жау орманға өрт және зиянды жәндіктерден келеді. Табиғат қорғаушылары маусым айына қарай орманға қайта оралады. Мақсат – жануарлардың тіршілігімен танысып, құстарға санақ жүргізу. Қарлығаш Қасиетова, Вячеслав Итлугин, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.